Жалғастырамыз. Облысымызда бірінші жарты жылдықтың қорытындысы бойынша 566 мемлекеттік қызметкер біліктілігін артырып 452 маман қайта даярлау курсынан өткен. Осы және өзгеде көрсеткіштерді саралап, мемлекеттік қызметкерлерді даярлау орталығы директорының орынбасары Бақыткүл Мәліқызы есеп берді. Қазір өңірдегі 17 басқарманың мамандарын құқықтық оқыту бойынша заңгерлер дәріс өткізіп жатыр. Бақыткүл Ешмұратованың айтуынша, әрбір мемлекеттік қызметші жұмысқа қабылданғаннан кейін 6 ай ішінде 120 сағаттық қайта даярлау курсында оқуға міндетті. Басшылық лауазымға тағайындалған қызметкер 3 жылда бір рет біліктілікті артыру семинарына қатысып, кәсіби шеберлігін шыңдау қажет. Осы бағытта биылғы жылдың өткен мерзімінде аумақтық органдарда келісім негізінде жұмыс жасап жатқан 134 қызметкер біліктілігін арттырған. Елбасының 5 институционалды реформасын түсіндіру үшін департаменттер тарапынан даярлау орталығына 25 ұсыныс келіп түсіпті. Демек, реформадағы мемлекет басшысының мемлекеттік қызметкерлер корпусын кәсіби және автономиялы ету қажет деген тапсырмасы жүйелі түрде жүзеге асырылуда. Бізде 17 басқармада облыс әкімі аппаратында биылғы бірінші жарты жылда көріп отырсыздар, жаңағы жалпы құқықтық оқыту мәселесі шешіліп, жаңағы бұл выездный занятие дейміз ғой, әр басқармаға барып біздің заңгерлеріміз дәріс береді. Тақырыбына келсек, бұл жерде биыл өте актуалды тақырып, білесіздер, кешегі 5 институционалдық реформа жөнінде бұл сұраныс, өйткені жаңағы мемлекеттік органдар өздері сұрайды. Осындай тақырып бойынша сіздер жаңағы бізге дәріс берсеңіздер.